Рамазан, мені видеоға түсіріп тұрш. Жайма, клип түсіресің бәлді, монолог оқисың ба? Рамазан, үндемей тұра берш. Әйтеуір түсірсең болды, жарайма. Қызық қылып түсіруің керек, сол себепті сенің көмегің керек маған. Әдемілеп түсіре, арқып. Жарайды. Олай емес, бұлай қозғалтып, кішкене қызықтыра қып, жарайма? Я. Аха. О, сәлем, құрбым, қалайсың, көңіл күйің қалай? Ой, не сұрайтының бар, көңіл күйім онша емес. Жігіттер деген оңбаған, кішкене алыстан дұрыстап алсайш. Жігіттер деген оңбаған бар ғой, тағы да көзім жетті. Тимур мені кездесуге шақырған. Керемет емес пе, сосын бардың ба? Жоқ. Тыңдасайш, сұрай берің. Барған едім, ол мені 8-де кешкі саябаққа шақырған. Бірақ мен ертерек барайын деп, кешкі 7-де бара бердім. Сөйтсем ол... Я не болды сөйтсем ол... Оңбаған, Тимур! Оңбаған! Не болды, құрбым, неге жылайсын айтсаңшы? Ол менің ең жақын құрбыммен қол ұстасып кет барад. Құрбым, мені кешірші. Тимур менің ағам. Ой, ағам деппін ғой. Құрбым, мен жұмысқа кешік барам, ертең сөйлесеміз, жақсы ма, кетуім керек. Қалай күшті болды ма әзілім, өтті ма? А бұл әзіл ма? Иә. Айтып қойсайш, күлеміз ғой. Деп күліп берем ғой, мә? Тух, Рамазан, қойш осы бір сен. Бір вайн түсіріп, инстаграмға сала қояйын деп едім. А, ойбай, сен вайн түсірмексің бе? Иә. Жоқ, не керек бар саған вайнның? Әжеп тәрі жүргізушісің хабарда. Қалай не керек бар, Рамазан? Вайн деген ол тренд. Ертең көресің, вайн түсіріп, күреп ақша табатын болам. А, көксегенің ақша ма? Е, онда сағамына әзілдерің түзеу керек, видеоны дұрыстап түсіру керек, дайындалу керек кішкене. Ең дұрысы бар ғой, саған вайнерлерден ақыл сұрау керек. Енді қой олар маған тегіннен тегін ақыл айта қоймас, ақша сұрайды ғой. Уайымдама, біздің студиямызға бүгін вайнерлер келеді, бәрін сұрау аласың. Шын ба? Иә. Олай болса, тезірек бастайық. Бастайық, амандасып айтқанша, иә. Ерлері аттан түспейтін, меймансыз, ас ішпейтін. Қонақ келсе құт дейтін, әрқашан төрге шық дейтін. Досқа пейілін, ұрпаққа тілегін, қонаққа төр нұсынған. Қазақ елі, армысыздар. Құтты қонағымыз болсаңыз, қанекей төрледіңіз. Сыбаға бізден, қонаққа де сізден. Төрге шықсаңыз, біз бастаймыз! Төрімізге вайынның жілігін шағып, майын ішіп жүрген ерлі зайыпты қуандық пен сағыныш келіп отыр. Қош келдіңіздер, шайдан алып отырыңыздар. Қалайсыздар, қалдарыңыз қалай? Жақсы. Вайнер боламыз деп жоспарлы түрде болдыңыздар ма, әлде бір кездесу? Негізі жоспар болған, мен 7-ші класта жоспарлағам, вайнер болған деп жүрмәне жүрмін. Әрине, қалдың барлығы аяқ асты болды. Бұрын видео түсіріп жүргенбіз, ол кезде подписчик жоқ қой, ол кезде 7000 подписчик. Ол қай жылдары? 92-ші жылдары ғой. Инстаграм? Осыдан бір жыл бұрын. Қазір қанша сонда? Қазір 488 мың болды жаңа ғана. Құтты болсын, құтты болсын. Машадан түскенде 487 мың еді, мына жаққа кіргенше 488 мың. Соңғы подписчик. Мықты, мықты, мықты. Сөйтіп екеміз бір би салдық екеміз үйде билеп, жаңадан шаңырақ құрған кезіміз той болды, тойдан кейін екі аптадайын видео салдық инстаграмға. Сөйтіп ана видео деген кетті ғой, 3 сағатта 150 мың просмотр жинап, бір күнде 15 мың адам жиналды. Сөйтіп шүкір мен осы уақытқа дейін. Өзіңіздің кім болатыныңызды түсіндіңіз? Өзіме. Бұрын енді КВМ ойнадық одан, КВМ-ді қойып кеттік. Бәрі жібермей деген ғой бәле. Бәрекелді, енді вайн деген енді өмірден алынады. Өзіңіздің кішігірім қақтығыстарыңыз, саяқ сылдырламайды, тұрмайды дегенде. Сіздер сол өміріңізде көп деген қызықтарды бір минутқа қалай сидырасыздар? Сидыру керек болады енді. Амал күлетін-күлетін үш тычка алып қоясың, басына, ортасына, соңына, сонымен сидырасың бір минутқа. Оның да бір заңдылығы бар дейсің. Жалпы өздеріңіз түсіріп жүрген вайндар көбінесе кімнің идеясы? Қуандықтың идеясы. Бізге негізі енді қазір автор бар жазатын.
бұрын енді басында өзім жазып жүретін, қазір көбінесе бізге Тұрсынбек қабат жазады. Өте қымбат вайнерлер екен. Сіз сонда Қуандық мырза ойлап табасыз, күліп бересіз, иә? Иә. Осы орайда онда экранға назар аударайық. Иә. Қыз бала гүл, қыз бала жүр, қыз бала еркеңіз ғана бұл. Ендеше сұхбатымызды ары қарай жалғастыру үшін ортамызға вайнер Анара Батырхан мен Жан Айтмахановты шақырамыз. Қарсы алайық. Сәлеметсіздер ме? Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер, жайғасыңыздар. Жайғасыңыздар. Әркелді, қош келдіңіз, Анара ханым. Сізді көргенімізге өте қуаныштымыз. Мен де. Жалпы Анара ханымның профессионалды актриса екенін, өнер академиясының түлегі екенін білеміз. Жалпы сізге сұрақ. Киноға түсу қиын ба, әлде вайн қиын ба? Әрине, киноға түсу. Өз басымнан өтті. Инстаграмшысы фильмінде басты рөлді сомдадым. Бір жарым ай съемка болды. Бір жарым айда менің бар шашым ағарған шығар. Себебі кино ол өте жалпы басқа, мүлдем басқа. Кезінде жалпы басқа сұхбатта айтқам, жалпы мен үшін вайн ол басқа жанр. Және де оған әрине былай қарауға болмайды, яғни вайнерлар олар мысалы кәсіби актерлар емес деп. Себебі мен өзім түсіп жүрмін вайнға, сондықтан да менің ойымша вайнға түсудің өзі де бір өнер, оны жеткізе білу. Мысалы қанша адам қазір өзінің видеосын халыққа өткізе алмай жүр, оны күлкілете алмай жүр. Сондықтан да оның өзі де бір өнер. Сондықтан да мысалы мен өзімнің вайымды түсіру үшін арнайы сценаристерге ақша беремін, арнайы операторды жалдап оларға да ақша беремін. Мысалы оның барлығы жұмыс. Оған киім алып келеміз деген сияқты, жаттаймыз тексті деген сияқты, иә. Сіз қандай сценаристерге жалғызасыз? Мен енді жанға жалғызасыз ба? Әртүрлі негізінде. Көп жігіттер бар ғой қазір, жас жігіттер. Рамазанның өзі менің әніме әлі сөз жаз. Осындай талантты ақын жігіттер көп. Ақын, сценаристер, жазушылар. Сондықтан да мен егер мысалы бір идея болып тұрса, кейде өзімнен де шығады, соны жаза қалам да, соны түсіріп жіберем. Ендеше бүгінгі тақырыбымызға тұздық болатын арнайы дайындалған сюжетімізді тамашалайық. Вайн бір минутқа дейінгі қызықты әзілге толы бейнероликтер. Ондағы образды сомдайтындар вайнерлер. Вайн елімізде соңғы 4-5 жылдықта әжептеуір қарқын алды. Вайнерлердің көбісі қоғамда болып жатқан түрлі оқиғалар мен күнделікті тұрмыста кездесетін қызықты жайттарды түсіреді. Негізгі аудиториясы Instagram желісін қолданушылар. Бүгінгі таңда жастардың арасында вайнға деген сұраныс жоғары. Қазақ тілді вайнерлердің саны саусақпен санарлық болғанымен, халық арасында танымал болып қалғандары да жоқ емес. Тіпті кейбірінің гонорары танымал эстрада әншілерінікінен де асып түседі. Вайнерлердің айтуынша, қазір қысқа бейнероликтерге сұраныс жоғары. Олардың ішінде қазақ тілді вайнерлердің де саны күн сайын артып келеді. Жан, сіз қашаннан бері вайн түсіріп жүрсіз? Мен де бір жыл бұрын караоке клубта жұмыс істегем. Әнде айтасыз, иә? Әнде айтам, иә, қосымша. Сосын бір менің видеом бүкіл интернетке тарап кетті. Сосын басталды бір жыл бұрын. Не туралы видео еді ол? Жоқ, жай бір би болатын. Сосын адамдар маған қосыла бастады, көрермендерім жинала бастағаннан кейін тағы да видео түсірші деп ұсыныстар келе бастады. Сосын түсіріп мен 5 түрлі бағытта түсірдім. Ән айттым, биледім, өмірлік қандай маңызды мағыналы видеолар түсірдім. Қайырымдылық жағынан кішкене арасында айналысып тұрдым, спонсорлар тауып. Сосын сол хоббиім, андасында ән айтамын. Турасын айтыңыздаршы, құрметті вайнерлер. Ең көп тапқан ақшаларыңыз қанша болды?
Бірақ шындарыңызды айтыңыздар, құпия деген болмайды. Майынан. Оған жалымыз болды. Осы айтсын сіз ғой. Әрқайсыз бағасы болады. 2 миллион. 2 миллион? Бір вайныңызға? Бір вайнымен. Басы жоқ. Анар ханым, шай ішіп отырыңыз. Досыңыз қой деп па? Е, досым. Сізге сөзіңіз жазып беремін бұйырса. Сіздерде көп тапқан. Енді біз Анар Батырханға қосыламыз. 2 миллион бір нөлсіздер. Бізде енді жарнамаға әртүрлі аласың ғой. Бірақ енді бір күнде бір тапқан ақшамыз 720 мың ба, сондай ақша болды. Бір күнде, бір вайнға. Иә, бір екі вайнға ғой, екі вайнға, бірақ бір күнде алдым да ақшасын. Жарнамаға да жалпы көп ұсыныс түсетін шығар. Иә, әрине, қазір барлығын қабылдай бермейсіздер, оның да сапасына, шығарылатын өніміне қарайтын шығарсыздар, иә? Иә, иә. Ақшаны сіз аласыз, иә? Мен алғанда, мен алам, бірақ мына жаққа түседі ғой ақша. А, дұрыс қой. Бәрекелді. Ал Жан мырза. Мен енді мына кісілер сияқты қатты көп таппаймын, бірақ бізде Ресей жақтан алады, өйткені оларға біздің жарнаманың құны өте арзан. Олар үшін мысалы 1 рубль 6 теңге болатын болса, олар біздің рекламамызды 6 есе арзан алады да, сондықтан мен көбінесе Ресей жаққа сатамын. Егер жасыратын жоқ, қазір вайнерлердің дәуірі, өйткені бәріміз Инстаграм желісінде отқан кезде осы кісілердің видеоларын ақтарып, көңілімізді көтеріп қаламыз, сондықтан істеріңізге табыс тілейміз. Жалпы вайнер болып, тұрақты түрде жан бағуға бола ма? Негізінде осы вайнерлердің кезінде, если сен вайнер болатын болсаң, сол кезде ақша жинап, бір нәрсе ашылауға болады, немесе бір табыс көзін табауға болады негізінде. Көбісі, мысалы, мен өзім көп шашып қойдым ақшаларымды. Сосын енді-енді реттеп отырмын. Енді бір нәрсе ашуға сондай талпыныспен жүрмін. Ал негізінде сол бір уақыт болады өзің. Сол уақытта ақшаның бәрін ұстап, бір нәрсе ашып алсаң жақсы. Өйткені бұл да мәңгілік емес. Негізінде бұның да уақыты бар. Жинап алу керек дейсің. Иә, қазір жинап алу керек негізінде. Көбінесе вайн түсіретін жастар біздің білетініміз. Ал егде жастағы кісілер вайн түсірсе. Ана бір аға жүр ғой. Неше түрлі видео түсіреді. Негізі адамдар былай ғой, андай өздері істей алмайтын нәрсені көреді мысалы. Сондықтан адамдар мысалы пранк түсіреді мысалы, да? Өздері қызық болатындай қып түсірсең, сенің просмотрың көбейіп, сен де жай-жай ақша табуға болады. Бірақ бұл біздің жай хоббиіміз ғой негізінде айтқанда. Жақсы бизнес екен. Жалпы менің ойымша, вайнер болып өмір бойы жаныңды баға алмайсың. Оған тура қарау керек негізінде. Айтқанымдай жаңа Жан дұрыс айтып отыр. Бар кезде өзіңе бір кәсіп ашып, қазір мысалы бәрі донер ашып кетті, кафелерін ашып кетті. Менің өз басымда сондай жағдай болған. Сіздің атыңызға кафе ашайық. Сіз ақша төлемейсіз. Жай ғана реклама ашсай, сал сіз өзіңіздің процентіңізді аласыз деген кездерде болған. Бірақ мен өзім келіскен жоқпын, себебі білем ол теманы қандай екенін, тақырыпты. Және де мен өзімді тек қана вайнер деп санамаймын. Енді мен актрисамын, әншімін. Сол үшін бір вайнға қатты осы тек қана менің ақша бір келетін жерім деп қарамаймын. Менің ойымша вайнға ғана тоқтап қалмай, жан жақты бола білу керек. Қазір көп вайнерлерді мысалы киноларға шақыра бастады. Мысалы, вайнер болу үшін, немесе актер болу үшін міндетті түрде өнер академиясын бітіру қажет емес. Біздің ауыл аймақтарда қанша талантты жігіттер, қанша дауысы керемет жігіттер жүр. Сол сияқты менің ойымша, вайнның бір жақсысы сен өзіңнің талантыңды көрсете аласың, ешкім сенен ақша сұрамайды ол үшін. Телевизорға шығу үшін. Қол жетімді. Бірақ дегенмен де менің бүкіл жаңа коллегаларыма, вайнерларға бір өзім кеңесім, осымен тоқтап қалмай, ары қарай басқа бір бағытта дамуға тура келеді енді. Бәрекелді. Төрлетіңіз бағдарламасы таланттарды жаңа қырынан таныстыратын бағдарлама. Ерте-ерте-ертеде Анара Батырхан Үндістанға барыпты. Сол кезде Үндістанның бір базарында, я қателеспесем. Я ертегі шығарып тыңдап отырмын ғой, мен, я, мен. Сіз ертегісіз ғой. Жақсы. Үндістанның бір базарында үнді тілінде бір ән айтыпты. Сол кезде бүкіл үнділер Анара ханымның өнеріне таң қалып, өзінің қошеметін көрсетіпті. Сол видеоны тамашалайық. Мархабат. Мәссаған. Қайдан алдыңыз ғой? Үйде.
қарап ұрып отқан. Сол жақ тұратын сияқты. Мына ақша тастап кеткендер болған жоқ па? Ақша жоқ қой. Бәрекелді. Осы видео жайлы кеңірек тарқатып айтып отырсаңыз, міндетті түрде айтып кетейін. Қызық болған оқиға, мына барабан соғып жүрген аға қалмайды артынан, барабанды ал, ал деп ше. Соның аяғында алып кеттім енді бірақ. Бағасын түсіріп-түсіріп. Сөйтіп, енді айттым, кішкене соғып жіберіңіз деп ағылшынша кішкене сөйлеп. Сөйтіп ойнап кетті. Барлығы таң қалып. Көп нәрсені мен тегін алып кеткен кезімде болды, сари деген сияқты. Олар үшін, енді өзім мақтап жатқан жоқ, бірақ бір, мен олардың бір актрисасына ұқсатты ма, мені жүрген жерімде бірден қарап, көп адамдар суретке түсті мен, бірақ мен түсінген жоқ, не үшін түскендерін. Кені қазақ қыздары өте сұлу ғой. Иә, мен сөйтіп айтам жүрген жерімде, неге бізді, сіз осыған ұқсайды екенсіз дегенде, міндетті түрде қазақ қызды деп айтпайды мысалы. Біздің қазақ қыздары да әдемі. Міндетті түрде тек қана үнді қыздар ғана емес қой. Сол үшін кішкен кейде сондай ұнамайды. Бірақ өзім әрине жақсы көремін үнді фильмдерін. Мен үнді жігітіне тұрмысқа шығып кету мүмкін Анар Батырхан дейді. Одан қорықпаңыздар. Себебі ондай адамдар ұнамайды. Актерлар ұнайды, әндер ұнайды, фильмдер ұнайды. Бірақ Шахрухханға тидесе тие салам. Ендеше Анар ханымнан әлі өз дән сұрайық. Мархабат, сахна сіздікі. Құрметті көрермен, түрлетіңіздің бүгінгі қонақтары танымал вайнерлер. Біз вайнның қыр-сыры жайлы сұхбатымызды жалғастырамыз. Анара ханым, әніңіз өте керемет болды. Құлақтың құрышын қандырып тұрып айттыңыз. Сіздің жаныңызға ән жақын ба, жоқ әлде актерлық жақын ба? Ай, қандай қиын сұрақ. Айтады, екі кеменің басын ұстама, батып кетесің дейді. Бірақ бұл мен жайлы айтылмаған сөз. Себебі енді мен муз драманы бітірген адаммын. Актер шеберлігі де бар, әншілік те бар бойымда. Қазір енді бірақ ақырындап әншілікке көшіп жатырым. Себебі әншілікке уақыт болмай қалды. Сахнаға неге шықпайсыз, жай ғана сіздің хоббиіңіз ба, неге кәсіби түрде айналыспайсыз ба деген адамдарға бұл бір үлкен жауап болатын сияқты. Енді мен әншімін. Бәрекелді. Сенсация. Анара Батырхан әнші екенін жариялады. Мен дауысым бар екен. Шок деп. Тамаша, енді бір ортақ сұрақ қойылсын, мақпал рұқсат болса. Біздің Сағыныш ханым жауап берсінші осыған. Жалпы вайнды үлкен кісілер қалай қабылдайды? Жақсы қабылдайды. Керісінше түсіріңдер, ары қарай жалғастырыңдар деп айтпаса, білмеймін. Ұрсып кеткен кез болған жоқ. Керемет. Жалпы Қазақстанда вайнерлер көп. Өздеріңіз бір үлгі тұтатын, мен осыған еліктеймін, осының вайндарын қараймын, бой түзеймін дейтіндер бар ма? Енді ондай емес, бой түзеймін дейтін енді ондай емес. Қарап, қызығып вайндарын. Жоқ па ондайлар? Жоқ, сіз айтыңыз. Енді мен шынымды айтайын. Вайнерлер қатты сыйласады екен. Бізде Қазақстанда менің өзіме жеке ұнайтын сондай бір актерский жағынан болсын, юмор жағынан болсын, әдемі береді. Өзінің бір орнын қойған, бүкіл СНГ-ға танымал Терри Тима деген вайнер бар. Анара Батырхан деп айтайын деп отырмайды сен? Ал кім? Анара Батырхан деп айтайын деп отырмайды. Оны мен әйелім жақсы көреді. Бәрекелді, талған болғанда дұрыс қой. Жалпы жан, сен бойдақсың, болашақ жарың, Сағыныш сияқты вайнер болып жатса, қалай қарайсың оған? Жоқ, мен ол кезде қуанам. Ол бір жағынан табыс көзі. Отбасылық бизнес. Қосымша, иә, бизнес. Бірақ маған негізінде ондай. Бірақ енді қазір көп вайнерлер статистикасын көтеру үшін үйленіп отыр ғой. Қыздармен жүреді, үйленеді кәдімгідей. Қызыммен үйленіп ше, той жасап, инстаграмға салсаң ғой, статистикаң кетеді ғой, айқайлап. Жалпы вайн деген құр күлкі үшін түсірілмеу керек. Онда бір мораль болу керек, халыққа беретін ой болу керек. Осыған қалай қарайсыздар? Сіздер солай ізденесіздер ме, әлде ой өтіп кетсе болды деп түсіре бересіздер? Ол вайн деген қазіргі таңда көп деген, мысалға, Мейіржан Төребаев қазіргі таңда мысалға халықтың арасында болып жатқан
проблемаларды, мәселелерді вайынға түсіріп жеткізіп жатады. Бізде де солай, мысалға, енді солай халықтың арасында болып жатқан нәрселерді видеоның арасына қосып, әңгіменің арасына тығып, халыққа жеткізіп жатамыз. Мысалы, әр вайнердің өзінің түсіретін бағыты бар. Бұлар, мысалы, отбасы. Отбасылық қылып түсіреді. Мысалы, мен басқаша түсірем кішкене. Анара ханым мүлдем басқаша түсіреді. Анара ханым еркелеп түсіреді. Еркелеп түсіреді. Бірақ мен сіздерге бірден айтайын, менің вайндарымда бір мағына, терең, тұңғиықта жатқан мағына бар деп айта алмаймын. Шын айтайын, өтірік айтпай қояйын. Менің кішкене жеңіл желпілеу. Енді әрине, дұрыс айтасыздар, вайндарда бір адамға беретін өзінің бір тәрбиесі болу керек деген сияқты. Бірақ кейде мен де ойлаймын да, осындай бір сондай қазір қарбалас дүниеде, мысалы, өмірде қанша адамдардың бойында проблема бар. Сол кейде менің вайымды көрген кезде демалып қалсыншы, күле салсыншы, мен оларға тағы да сол проблеманы салмай қойыншы деп ойлаймын. Сол үшін кейде, сияқсың қалды, сияқты, деген сондай түсіре саламын да. Бірақ күлкілі адамдарға. Бірақ олар айтады, мысалы, мен жұмыстан шаршап, сізді көріп, бір күліп алдым ғой дейді. Соның өзі мен үшін бір үлкен, бір сондай ғанибет. Анара ханымға тағы бір сұрақ. Жалпы сіз өзіңіздің вайндарыңызда ерке, жаңағыдай бойжеткеннің рөлдерін ойнайсыз. Өмірін тек Инстаграммен байланыстыратын, құрбылармен отыратын. Өмірде де сондайсыз ба? Кейде мен салмақты боламын да, кейде басқаша болып кетемін, ерке болып кетемін. Сонда екі адам өмір сүретін сияқты ішімде. Келесі ретте біз осы отырған вайнерлеріміздің нағыз мамандықтарын біліп алсақ. Занара Батырханды білеміз, енді актриса, иә, мамандығы. Әнші де. Иә. Сіздер, Жан? Мен Көкшетау қаласында РТК бөлімін оқығам, режиссер театрального коллектива дейді. Сіздің мамандығыңыз? Қуандық мырза. Менікі ма? Менікі негізі банк қой. Менікі теміржолшы. Теміржолшы? Вайынға түк қатысым. Вайнерлердің мамандығы әртүрлі болады. Теміржолдан вайынға ауысып келу өте қи. Бірақ оған таңғалмай, мен өзім кітапханашымын. Сағыныш ханым, сізге тағы бір сұрақ қойып жіберейін. Сіз жүкті кезіңізде де вайн түсірген екенсіз, да? Иә. Ол сонда вайнға деген махаббат па, әлде жарыңызға көмектестіңіз бе? Көмектестім деп айтсам болады енді. Қиын болған жоқ па жалпы? Жоқ, оңай. Соңғы рет Сағыныш босанардың алдында. Иә, клипқа түстік. Клипқа түстік. Сол клипқа түстік, түнгі сағат 3-ке дейін ба болды съемка. Келдік үйге ертеңгісіне босанды ғой. Клиптің арқасы. Сіздерге келіп тегін жарнама жасататындар табылып жатады. Жаңағы сторис деп, лента деп бөлінеді. Тек қана жарнама. Анара Батырхан бастап айтсын. Жарнамалық ұсыныстар көбінесе кейде ақшамен емес, кейде бартермен. Киім жағы бізге күшті, міне, Сағыныш біледі ғой. Оған келісесіздер ғой. Брелок. Жақсы ғой, тегін киім. Брелок. Керемет, керемет. Мына үстіңіздегі киімдер сол жарнамадан келген киімдер ме? Мынаны сатып алдым. Қайдан дейсің? Сатып алдым. Жарнама. Жарнама. Сатып алдым. Жарнама. Бәрекелді. Жарнама. Мысалы көпсі... Жарнама дейсің. Мысалы көпсі бізді жарнамаға, мысалы, бірінші алатын болсақ, мысалы кеп шашымызды алдық. Сол кезде адамдар андай бір жаман айтады да, ана кісі өзінше реклама жасап кетті да, тегін алып кетті деп. И мен, мысалы, мен костюмді жарнамаға алдым ба, мен тағы бір костюмді өз ақшама сатып аламын. Өйткені ренжітпес үшін да, өйткені мүмкін ол мен жарнамамнан адам жинамай қалады. Немесе мен адамдарым мүмкін келмей қалуы мүмкін. Өйткені менде қыздар бар. Мысалы, өзіме бір костюм алдым да, мен өзіме және әніме де ала саламын. Жалпы вайнерлердің арасында бізде конкуренция бар ма? Бар. Бір-біріңіз көре алмайтындарыңыз рас қой, ә? Көре алмаймыз енді, Анара ханым көбінесе Астанада, анда мында жүреді да. Сондықтан көре алмайсыз. Жоқ, ондай емес. Енді әрине, ол жұмыс болғаннан кейін, конкуренция болғаннан кейін адамда еңбек болады. Конкуренция болған сайын, жеміс бола бастады, конкуренция болған сайын сен де талпынасың. Анау подписчигі жақындап келе жатыр маған. Жоқ, мен оның осып кетуім керек деп ары қарай бір қызықты видеолар түсіре бастайсың ғой. Иә. Құрметті көрермен, сырлы сұхбатымызды әдемі әнмен жалғайық. Көңілді күйде бүгін сен болдың кез.
Өзіңді көргелі өзгердім тез Басқаны байқамадым сен оны сез Жүрегім сен іздейді өзген емес Оланып қараған назарың менде Жақындап керудемін сен тұрған жерге Қолыңды осынып дейлеші бірге Сүйіліп сызылған белге Кел, кел, келенді қимылдат денеңді Мұралып дейлеші әсем өвенге Кел, кел, келенді қимылдат денеңді Мұралып дейлеші әсем өвенге Жалпы сіздер вайн түсірер алдында көрерменге қандай бағыттағы әзілдер ұнайды, не түсірсем екен, қандай тақырып алсам екен деп ойлайсыздар ма? Бір болады. Идея келеді де. Сол идея бірден миыңа келген кезде өзің ішіңнен күлесің де. Мен сондаймын. Ішімнен күлем. Болды мына өзім мен күлдім, маған қызықты, значит, ол халыққа да қызықты. Сонда оймен видеоны түсіресің, монтажын бәрін жасайсың, уже салайын деп отқан кезде, ана видеоны өзің көресің, бүкіл монтажын бәрін жасап болған видеоны көріп отырасың да. Или салмай қойын ба дейсің. Мүмкін қызық емес деп ойлайсың да. Кезінде мен вайн салған кезде, жалпы мына инстаграмшысы шыққан кезде Айнур Офишалдың рөлі, ол кезде енді ол вайн емес, ол жалпы скетчком болды, сериал болды. Сөйтіп статистиканы қараған кезде менде жасы 13-18-13-24 деп тұратын. Ал 24-тен жоғары өте аз болатын. Яғни мені көретін тек қана кішкентай балалар, иә? Демек, болған. Сөйтіп мен соны қолға алдым. Неге мені үлкен кісілер де көрмейді деген сияқты. Сөйтіп мен контентті үлкен кісілерге арнап жасап көріп едім. Дәл қазіргі уақытта мен үлкен кісілер де көреді. Яғни кішкентай баладан үлкенге дейін. Яғни осыған жұмыс істеу керек. Яғни сені тек қана кішкентай балалар емес, үлкен адамдардан көрген кезде күле білу керек соған. Мысалға, нені ойлап таптыңыз үлкен кісілерге арнап? Үлкен кісілерге көбінесе мен қазір мысалы есімде жоқ қандай вайндар, бірақ осы 10 вайн түсірсем, айына 10 вайн түсірсем, сол 10 вайнның ішінде бір үшеуі міндетті түрде өтеді. Мысалы, мені алып қашып кеткен кезде, мысалы жаңағы вайнда алып қашады, мен бақырып атам, жібелдер, қалмай, мен қалмай. Қызым қалса, бізде осылай үйленгеміз, жоқ, мен қалмайым деймін да. Сөйтіп, евроремонт, телевизор, 70-каның кілті, мен қалам деп шештім деген сияқты мысалы. Сол вайн бүкіл пабликте жүрді, маған үлкен кісілер жаза бастады. Маған білесіздер ма, үлкен кісілер көп жазады, менің балам бар, қызым, әлі үйленбеген. Қазір таңдап жүрмін дейсіз қой?
неше тірлік құда түсіп атыр. Қызық екен? Жалпы осы вайнды бастар кезде жас жігіт болсын, немесе ересек адам болсын, өзінің пайдасы үшін бастайды деп ойлайсыздар ма жалпы? Өтірік айтпай қой, құлай бастамайсың. Басында білмейсің ғой өйткені. Бірақ былай бір болмайтын сияқты, мынау халыққа керек нәрсе деп былай ешкім түсірмейді олай. Қай вайнер түсірмейді? Әркім өзі үшін, өзінің пайдасы үшін, жаңағы киімі үшін. Басында бәрі айтады, дейін не түсіржүрсін сен, неме айналысы жүрсін деген сияқты айтады. Осын бәрін ойлесін да, осын ауыра бастайсын комментарияларға, мә, бұл ма, неге еп жасты деп, мә, деп. Сосын саған жай-жай ақша келе қалғаннан кейін, ол сен басады. Сосын, а, дұрыс істеп жүр екен ғой деген сияқты. Сосын, осындай... Комментарияға кәдімде қарайсын халыққа. Иә, ауыра бастайсын. Кейде болады, мен мысалы бір видеоны салам, комментарийлер кетеді. Онша емес, онша емес, келемін де өше салам. Яғни халыққа ол ұнап жатқан жоқ. Ал ұнаса қалдырам. Өткір бір сыни тұстары көп комментарийлерді көңілдеріңізге аласыздар ма? Негізі былай ғой, саған жақсы комментарий жазған адамдарға сен кірмейсің. Өтіп кетесің, немесе рахмет деп жазуы мүмкін. Ал жаман комментарий жазған адам парақшасына кіріп шығасың, неге маған үйтіп шығасың, тұрғандай деген сияқты кіресің. Бізде андай болатын басында, бізге негатив комментарий көп жазатын ғой, неше түрлі. Жаңадан келін болып түсті ғой, ұялмай ма, секеңдеп билеп жүрген нес, басында орамал қайықта деп, орамалың дұрыс байланбаған. Максим ерінбейтін. Бәрі сөйтіп жаман жазғандардың бәріне кіреді да өзі ответ беріп отырады. И прямой эфирде отырған кезде, прямой эфирде елдер жазады ғой. Ана орамалың қисық қой, шашын көрініп тұр ғой, орамалды үйтіп тақпайды ғой. Мына сол саныш сонымен ұрысып отыратын басында. Ерінбей. Өзім білемін мен өзім орамалым деп. Өзім өмірім деп отыратын. Содан кейін уже уақыт өте келе ондай нәрсені қойды. Мән бермейтін болды. Иә, себебі ондай адам. Оқып үлгермейтін шығарсыздар. Анандай еш тағы да. Анандай кісілер болады. Қандай кісілер? Жазасың. Саған жазады, сен оны блокқа тығасың, ол басқа аккаунттар ашып тағы да жазады. Сөйтіп қоймайтын кісілер болады. Көре алмайтын. Иә, көре алмайтын. Мүмкін көре алмайтын шығар. Иә, немесе бұрынғы мектеп кездегі қыз шығар, білмейсің ғой енді. Сосын олар одан сайын жазады. Сен ең ауыр естіген комментарийің қандай болды? Жоқ, маған көбінесе туыстарым арқылы деседі. Мысалы, менің мамам қыздатады, сестрам қыздатады. И олар халықтың алдында жүргеннен кейін мен басында шошаң-шошаң етіп жүрдім. Сол кезде айтатын, сен осының туысқан емессің ба деген сияқты. Сосын мен ауырып қалдым. Менде білесіздер ма жаңа жазған сияқты бір жігіт бар. Неше түрлі адамдар бар ғой жазатын. Бір жігіт бар, ол қиялында мен оның қызымын. Ешқашан бір жауап жазған емесмін, бірақ кәдімгідей сөйлесетінмен. Иә, сол. Иә, инстаграмда қай жатып алай атап өтсең. Айтпаймын, қазір көріп отырмын деп. Иә, үйдемін, аха. Көріп отырған шығар. Сол, не дейсің, аха, бірақ кеш жақын көрсете саламын ғой деген. Осындай бір мика қомыс, мен кәдімгідей оқимын отырып. Ендеше тағы бір қызықты видео. Ол тағы да Анара ханымға қатысты Шымкенттегі фанаттарының ықыласы. Бәрекелді, не деген танымалдың? Өзім таңғалдым негізінде. Халықтың ықыласы өте бір жағымды әсерде боласы қой. Негізі бұл танымалдылық сізге вайн арқылы келді, е? Жоқ, танымалдылық. Басынан бастасам, ең бірінші, енді көк базарда, және саяхатта менің жұлдыз болып оянған кезім. Себебі мен оқуға сол жолмен қайтатын. Бірінші саяхатқа дейін трамвайға отырам, сосын көк базардан такси ұстаймын үйге дейін. Ол Қайрат Нұртастың «Ауырмайды жүрек» атты клипі. Екінші курс оқып жүрген Анарды кастинг арқылы таңдап сол рөлге, Стерваның рөліне өтіп кеттім. Сөйтіп келесі күні көк базарда жұлдыз болып ояндым. Сөйтіп біраз уақыт өткеннен кейін Айнура Офишалдың рөлін сомдадым. Инстаграмда күніне 10 мың адамнан қосыла бастады. Сөйтіп басталды. Базарларда көп танымал екенсің. Сол кезде бірінші танымал сезген кезім. Мысалы оған деген егер мен жүре берсем, көк базарда мысалы одан кейін жүре алмай қалдым. Яғни басталды жаңағы, а, мына сол қыз ғой, мына сол қыз ғой, суретке түсіп алайық. Жүре алмай қалдым. Жалпы вайнерлер көбейіп барады, қитетсе болды, гонорарларын қойып қойғанын айтып, тіпті жұлдыз ауруымен ауырады, жұлдыз ауруымен ауырып болдыңыздар ма, әлде әлі ауырып жүрсіздер ме? Мен болдым. Болды. Шаршап кеттіңіз ба? Мен негізі өзімді жұлдыз ауру... Қалай сауықтыңыз? Ауырдым деп
мүлдем айта алмайм. Себеби ол кішкентай кезден 4 жасынан бастап әкешімнің құйып келе жатқан бір сөздері. Не болсаң да адам болып қал, қандай болсаң да бұл сен жай ғана сенің кәсібің. Сонан кейін менде еш мен танитын адамдар біледі, мен ешқашан мысалы қасы шыққаннан кейін де өзгере қалмаймын. Мен қандаймын, сондаймын. Егер маған бірінші ұнамаса, мен бетке айтамын. Және де әр мамандыққа не мысалы адамдар айтады ғой, ол жұлдыз мысалы деп. Мысалы біз бухгалтерлерге үйтіп қарамаймыз, иә, мысалы. Немесе докторға үйтіп қарамаймыз. Мен бүгін есептік шығарамын. Біздің кәсібіміз, яғни мен жай ғана өзімнің кәсібіме айналысып жүрмін, Алланың берген бір дарынмен мысалы. Сен егер жұлдызбен, жұлдыз ауруымен ауырсаң, сен яғни өзіңді ол адамнан биік санағаның. Ол өте дұрыс емес менің ойымша. Себебі ондай адамдар көпке бармайды. Анара ханым, сіз 1,800,000 подписчикті неше жылда жинадыңыз? 3 жылдан кем, есімде жоқ негізінде. Осы күйеу елінен кейін, Айнура Афишылдан кейін сол есімде күніне 10,000 адам қосылғаны. Бірақ мезетте бір айдың ішінде ма мен 500,000 адамға көтеріп алдым. Қазірдің уақыттың өзінде қарап отырасың мысалы, егер күшті қызық видео салсаң, адамдар қосылады кәдімгідей. Салмай қалсаң, кәдімгідей тоқтап қалады. Оның бәрін қарап отыруға болады негізінде. Сол үшін кәдімгідей ойлайсың, так, Инстаграм кішкене отырып қалды, бүгін ән айтып жіберу керек, бүгін мынандай видео салып жіберу керек. Жалпы бағана айтып кеттіңіз, менің алғашқыда подписчиктерім көбінесе осы жасөспірім балалар болды деп. Жасөспірім кезең ол ең бір жауапкершілігі мол кезең ғой. Яғни біз балалық шақтан тұлға болуға өтетін кезең. Сол кезеңде біз көрерменді тәрбиелеуіміз керек. Вайнмен тәрбиелей аламыз ба? Тәрбиелік мәні болғанда, мысалға, Анара ханымға еліктейтін жастар қаншама? Ол кісіні қаншама оқырманы бар, мысалы, 1,800,000 адам бар. Оның 1,800,000 адамның мысалға 500-600,000 жаңағыдай жас балалар Анара ханымға еліктейді. Мен осы кісі сияқты болсам ғой, осы кісі сияқты атақты болсам деп, ол жақсы нәрсеге ұмтылады. Сол сияқты деп ойлаймын. Ең бастысы жақсы нәрсе істеу керек. Шешінбеу керек. Маған мысалы айтады, өзімнің қызымды сіз сияқты болған қалаймын деген кезде, вот сол маған ең бастысы. Мен кәдімгі қуанып қаламын. Ал егер маған жазса, Құдай сақтасын, сен мен қызыма не үйретіп жатсың. Маған күнделікті миллиондаған СМС келеді кәдімгідей. Менің кішкентай қызым сізді көреді. Сіз аузын түкіріп беріңізші. Сіз сияқты шашы болса ғой, сіз сияқты таза қазақ тілінде сөйлесе, орысша сөйлемесе деген сияқты мысалы. Сіз орысша сөйлемейсіз? Мен сөйлемеуге тырысам. Көп жерде мысалы сұхбат берген кезде де мен білем, бірақ айтамын, мен қазақша беремін деп айтамын мысалы. Бірақ кейде болады, енді өздеріңіз білесіздер, керек, иә, мысалы айту керек. Бірақ көбінесе бір қазақша сөйлеуге, контентті қазақша жасауға тырысам. Дәл қазіргі уақытта соған Құдайға шүкір, мысалы көп жерде біздің вайнерлердің көбі қазақ тілінде сөйлей білмейді. Оны дұрыс айту керек мысалы. Сол кезде айтады мысалы, Анара, бізге сіз керек, себебі сіз таза қазақша сөйлейсіз, бірақ мына вайнер қазақша білмейді, тек қана орысша. Қазір қазақша контент жақсы өсіп келе жатыр, YouTube болсын, Instagram болсын. Сол үшін осы бағытта мысалы үшіміне біз вайнер қосылып отырмыз, үшеумізде қазақ тілде контент. Менің ойымша үшеуміздің де жасап жатқан дүниеміз ол бір жамандыққа әкеп соқтырмайды мысалы. Жақсы, жаман жағы тек қана мүмкін Инстаграмға бір еліктеу шығар, бірақ оны жасап жатқан мен емес мысалы. Мен шығарған жоқпын мысалы Инстаграмды. Инстаграмға телміріп отырасыздар ма үйде кәдімгі? Телміріп отырмаймыз енді. Анам ол түсіру үшін. Қазір мысалы менің қолымда телефон жоқ, мен қиналып отырмын. Телміріп отырасыздар. Анара ханым айтып жатыр, ауызда түкіріп беріңізші дейтін оқырмандар көп болады дейді. Сіздің группаңыздан тағы қанша адам бар ауызға түкіріп беретін? Бірге оқыған ба? Иә, бірге оқыған. Біздің группаның негізі жұлдызды группа дейді. Менің группамнан Төреғали Төреәлі шықты, Асылхан Төлепов шықты, Аян Өтепберген шықты, Алтынай Жолдыбаева шықты, Ұлбосын Шалқарова шықты. Сол кезден бастап енді әлі күнге дейін бір бауыр сіңіл болып бір араласамыз, бірге қолдаймыз бір бірімізді. Әншілік жағынан сізге үлкен бір продюсерлік орталықтан ұсыныс түсіп жатса, вайнерлікті тастап кетесіз бе? Әрине. Ендеше осында көңілді нотада тамаша ән тыңдайық. Шалқар теңіз ырысы,
айналған зырла, тынымсыз ырға, тіршілігі танасы. Келесі кезекте сіздердің білім деңгейлеріңізді тексерсек. Халықтың алдында жүрген адамсыздар. Экранға қазір портреттерді көрсетеміз, суреттерді. Я. Нұрата, екі мұй отырғы болмайды. Мұқият болыңыздар. Екеуіңіз екі бөлектепте санала бересіздер. Ақылдастаныңыздар да болады. Енді отбасы ғой, оларға рұқсат. Білімді вайнер атағына елінет. Ең көп жауап берген адам. Кім жеңіл соң толтырып жеріп. Яғни портреттегі тұлғаларды тануымыз керек, аты жөнін айтуымыз керек. Ахмет Байтұрсынұлы. Махамбет Өтемісұлы. О, жоқ. Жоқ. Кейзары. Шәкәрім. Жоқ. Жоқ. Шәкәрім, Құдай. Құрманғазы. Құрманғазы. Мен білемін. Олжас Сүлеймен. Иә, дұрыс. Аха, тағы да ойлам көріңіздер. Дұрыс емес. Мен білемін.
қандай? Қандай? Дулат Исабеков. Иә. Үш ұпай. Гол соққан емес. Үш ұпай. Кім ғой? Жамбыл. Иә. Төрт ұпай. Жан қосылып отыр, иә? Ойланамыз. Жоқ. Жоқ. Міржақып туатып емес па? Ойланамыз. Мен білмеймін. Сағыныш қосылып отырыңыздар. Мен шынымен білмеймін. Басқаша түсіп қалыпты мына жерде суретке. Сал серіміз. Ақан сері. Ақан. Енді білетін боламын. Тұрар Рысқұлов. Жоқ, Қайрат. Рысқұлбеков деп айтқыңыз келді ғой. Түф, өзің фамилияң Рысқұлбеков. Кім бар сонда? Екеуіңізге де саналады. Екеуміз ладап қыздармыз. Сіздерде бір ұпай. Бауыржан Момышұлы. Сізде неше ұпай? Алты ұпай. Иә. Алты ұпай, иә? Әлия Молдағұлова. Әлия Молдағұлова. Қазір кешірім сұраймын, мынаны Жан айтсын. Білмейміз, ақын жазушы. Қандай не жазды? Жазушымыз. Оны айтсақ бірден біліп қоясыз енді. Атақты жазушымыз. Міржақып Дулатовтың тұлғасына қарап, мен кішкене басқаша түсіп қапты. Ғабит. Ғабит Мүсірепов. Ғабит. Сәкен Сейфуллин болатын. Жаңа мен айттым ғой, Сәкен Сейфуллин дедім ғой. Естімей қалдым, Майбек дейміз. Саналмайды. Әншік Мәметова. Саналады. Сағыныштың отбасына саналады. Шоқан Уәлихан. Шоқан Уәлихан. Әрине. Жан, сенде жарты ұпай бар. Бітті. Бәрекелді. Ендеше бүгінгі төрлетіңіз бағдарламасында осы байқаудың жеңімпазы Анара Батырхан бас жүлдеге мақпал шайды толтырып кеп береді. Ой, білімді вайнер. Қуандық пен Сағыныш ханымға жартылай. Сізге қанағат етіңіз. Маған қанағат, иә. Жарты-жарты бере салыңыздар. Бәрекелді. Тағы ойын ойнайықшы. Білімді вайнер деген атақты беріп отырмыз, себебі қазағымыздың нар тұлғаларын, еліміздің батырларын, ақын жазушыларын, ұлы тұлғаларымызды біліп жүргендеріңіз дұрыс. Рахмет. Вайн түсіреміз деп жүріп, бір оқыс жағдайға тап болып, есте қалған кездеріңіз болды ма? Бізде болған. Иә, қандай? Бір вайн түсіру үшін Таразға бардық. Таразға бардық та, сонымен... Не деген ізденімпаздық. Таразға барып вайн түсіру. Таразға барып вайн түсіру керек болды, сонымен Таразға бардық. Чемодан бар, Сағыныштың аяғы. Неге Таразға? Таразда түсіру керек болды. Таразда қандай парк еді? Жеңіс парк деген бар. Жеңіс паркіне түсіру керек болды. Сіздер кәдімгі локация таңдап. Иә. Алматыдан локация таңдап керемет. Сонымен сол жаққа бардық. Бізді күтіп алу керек болды ол жақтан. Дос балалар. Сонымен ешкім жоқ күтіп алатын. Екеуміз чемоданмен паркте отырдық. Сағыныштың аяғы ауыр, қарны ашып кеткен. Барайын десек машина жоқ. Сонымен отырып паркте 2-3 2,5 сағаттай ма, почти 3 сағаттай отырдық. Сонымен Алматыға айтып кеттік, ештеңе түсірмей. Сонымен неге келдік? Бір қыдырып қайтқан екенсің. Есесіне вайнға деген адалдығын, берілгендігін дәлелдеді. Қазір енді вайнның тренд болып дүркіреп тұрған дәуір ғой, шынын айту керек. Қаншалықты ұзақ деп ойлайсыздар ғұмыры? Енді жақында сол программистермен сөйлестік біз. Осы инстаграм желісінде қазіргі таңда қаншама инстаграмды взломать етіп алып жатыр ғой. Соларды ашып беріп жүрген мықты программистер бар. Сол жігіттердің айтуынша әлі жоқ дегенде 5 жыл инстаграм дүркірейді. Әлі жоқ деген себебі бір күнде инстаграмға 550 миллион адам кіріп шығады. Бір күнде 550 миллион адам инстаграмды қолданады екен. Сырлы сұхбат құрдық, сіздермен жақынырақ таныстық. Рахмет сіздерге. Әрдайым тек биіктерден көріне беріңіздер. Вайн мен тек тәрбиелік мәні зор туындыларды шығара беріңіздер. Алтын уақыттарыңызды қиып келгендеріңіз үшін үлкен рахмет. Сіздерге де рахмет. Сіздерге де рахмет. Оқырмандарыңыз көбейе берсін. Амин, амин. Біздің көрермендерге сәлем жолдап қойыңыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.